Ресей бұдан былай оңтүстік ағын жобасын жүзеге асыруға мүдделі емес. Бұл туралы Владимир Путин Режеп Тайып Ердоғанмен жүргізілген келіссөзден кейінгі Анкарада өткен баспасөз мәслихатында айтты. Оның орнына Ресейдің газ құбыры Қара теңіз арқылы Түркия жеріне шығатын болды. Ойламаған жерден орындалған Түркияның арманы туралы келесі бейнематериалда. Ресми Анкара ресейлік газды жеңілдікпен алуға қашанды ниетті болатын. Сұраған алдынан іздемей ақтабыла кетті. Бірақ бұл тілектің мұнша тез, әрі оңай орындала қоярын кім білген. Қалай болғанда да, Түркияның бағы жанды. Еуропаға Украина мен Болгария арқылы шыға алмаған ресейдің көгілдір отын құбыры енді Түркия жерінде салынатын болды. Позиция. Еврокомиссияның бұл жобаға байланысты ұстанымы конструктивті болған жоқ. Себебі оны жүзеге асыруға ниеттеміз көрінеді. Түркия мен Грекия шекарасында газ торабы салынады. Энергия ресурсына қызығушылық танытқан кезгелген ел содан барып алатын болады. Дегенмен екел арасындағы ынтымақтастық газ құбыры құрылысымен шектелмек емес. Ресми Мәскеу мен Анкара көк ағын атты жоба бойынша көгілдір отын көлемін 3 миллиард текше метрге ұлғайтатын болды. Бұл да Қара теңіз арқылы жүргізілген газ құбыры екенін айта кетейік. Сондай ақ ресейлік газдың бағасы Түркия үшін келер жылдың бірінші қаңтарынан бастап 6%-ға төмендетілмек. Одан кейін көгілдір отынның құнын тағы да азайту жоспарда бар, деді ресей басшысы Владимир Путин. Осы жаңалықтарды естіп біліп отырған жергілікті кәсіпкерлер жаңа жылдан бастап жаңа мүмкіндіктердің пайда болатынына дән риза. Қазір ресеймен арадағы сауда айналымында Түркияның экспорты небары 6 миллиард долларды құрайды. Алайда бір айдан кейін Еуразиялық экономикалық одақтың жұмысы басталы салысымен алыс берісіміз 3 есеге дейін артады деген сөз. Расында да бұл орындалатын жоспар. Қазіргі тауар айналымын сақтаған күннің өзінде Еуразиялық экономикалық одақтың құрамында нарық аясы тағы екенмен кеңеймек. Қарагөз Тұрмағанбетқызы, Ержан Жүніс, Самат Сүлей, Түркия.